жол патрульдік полицияның кадрлық жағдайын жақсарту үшін шара қабылдануда. Жергілікті әкімдердің қолдауымен сержанттық лауазымдарды офицерлік лауазымдарға ауыстыру шаралары жүргізілуде. Қазір 3000-нан астам лауазым офицерлікке ауыстырылған. Өкінші орай, бұл жұмыс тек 3 өңірде толық аяқталған. Құрметті әкімдер, осы проблемаға назар аударуларыңызды сұраймын. Бұл мәселені шешу полиция қызметтерінің еңбек ақысын көтеруге және кадр сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, біз әрбір облыс орталығында полиция қызметкерлеріне үшін отбасылық жатақхана салу туралы мәселені көтергенбіз. Бұл жерде Солтүстік Қазақстан облысының әкімдігінің тәжірибесі үлгі назарға лайық.